Қайырлы күн достар. Бүгінгі арнайы сабағымызда сайт жасаудың жолдары, яғни сайт жасаудың тәсілдері жөнінде таныстырамын. Маған көптеген сұрақтар келіп жатады. Сайтты немен жасаған дұрыс? Қандай конструктормен, немесе конструктормен ба, жалпы код теріп таза қолдан жасаған дұрыс па? Кейбіреулерінде мынадай ой қалыптасқан: конструктормен жасаған нашар, кодпен жақсы деген секілді. Немесе керісінше, код теріп қажеті жоқ, қазіргі заманда конструктор жетеді дегендей. Осындай көптеген қате ұғымдар бар. Проблема мынада: адамдар конструктор деген нәрсенің өзін толық түсінбейді, немесе код теріп жасау деген не, оның айырмашылықтарын, яғни қандай мақсатпен, немен жасалатынын, және қайсысында қандай артықшылықтар мен кемшіліктер бар, немесе оларға арналған тапсырмаларды олардың, яғни жасайын деп жатқан сайтының талаптарына сай ма, соларды түсінбесе керек. Сондықтан осы сабақты түсірейін деп шештім сіздер үшін. Сонымен кеттік. Жалпы сайт жасаудың негізгі әлемде ұшақ жолы бар қазіргі таңда. 3 тәсілі бар, яғни. Бірінші тәсіл онлайн конструктормен, интернетте онлайн, яғни интернетті ашасыз, тура интернеттің бетінде жасайсыз. Оларға Tilda, Wix, Site Builder, LP Platform, Weebly, UKit, Duda деген сияқтылар кіреді. Әрине бұлардың тізімі өте көп. Мұнда ең танымал дегендерін шығарып қойдым. Екінші жол CMS, Content Management System, яғни контенттерді басқару жүйесі. Бұл программа орнатып алатын, хостингке немесе компьютерге орнатасыз, соның программаның көмегімен жасайсыз. Бұған кіретіндер WordPress, Joomla, Drupal, OpenCart, 1С Bittrex, UMI CMS, Netcat деген секілді. Әрине бұлардың да түрлері өте көп. Ең танымал дегендері осылар. Үшінші тәсіл кодпен, жаңағы нөлден бастап таза қолмен құрастыру. Қолмен құрастыру үшін, таза қолдан жасау үшін HTML, CSS, JavaScript, PHP, MySQL программа тілдерін білу керек, кем дегенде. Сайтты қандай тәсілмен жасаған дұрыс сонымен? Алдымен бұл сұрақтардың жауабын табу үшін мына сұрақтарға жауап беру керек. Өзіңізге ме, әлде клиентке ме? Өзіңізге жасағалы жатсыз ба сайтты, немесе клиентке ме? Клиентке әрине код теріп жасап беруге де болады, ал клиентке CMS системамен жасап берсеңіз, яғни басқаруға оңай қылып берсеңіз, ол да қолайлы болады әлдеқайда. Уақытша қажет пе, әлде ұзақ мерзімге ме? Ол қалай дегенде, сайтты болады белгілі бір шаралар үшін, немесе жаңа жыл мерекесіне шақыру деген сияқты сайттар болады, уақытша сайттар. Бір ай ғана қолданылады адам шақыру үшін, содан кейін артынан қажет болмай қалады. Әрине онда Tilda, Wix деген сияқтылармен уақытшаға жасай салуға болады. Сайтты қандай мақсатпен жасағалы жатырсыз? Табыс табу үшін ба, әлде белгілі бір нәрсені демонстрация жасау үшін ба, презентация сияқты таныстыру үшін ба біреумен? Сол жағында ескеру керек. Одан кейін сайтыңыз қандай типке жатады? Бұл өте маңызды ескеретін жағдай. Бір беттік па, әлде визитка ма, онлайн дүкен ба, блогерлік сайт па? Мысалы, бір беттік болса және уақытша болса, әрине онлайн конструктормен жасай салған дұрыс. Сайт визитка болса, онлайн дүкен болса, онда CMS система немесе кодпен құрастыру, соларды ойластыру керек. Ал блогерлік сайт болса, блог, әрине міндетті түрде CMS системамен жасау керек. Онлайн конструктормен жасауға келе қоймайды, күрделірек, код теріп жасау өте ұзақ уақыт алуы мүмкін. Сайтыңызда қандай функциялар болған маңызды, яғни төлем жүйесі, CRM системасы сондайлармен қосасыз ба алдағы уақыттарда, немесе белгілі бір операцияларды орындайтын, есептейтін сайт болады ма, соны да ескеру керек. Одан кейін келешекте масштабтап дамытасыз ба, әлде сол күйі қалатын сайт па? Соны да ескеру керек. Масштабтап дамытатын болсаңыз, әрине CMS пен немесе код теріп жасау керек. Екінші немесе үшінші тәсілмен жасау керек. Өзгерістер жиі енгізіп тұру керек бола ма? Сіздің сайтыңызда бүгін бір тауардың бағасы осындай болды, ертең тағы басқа, ары күні басқа тауар енгізілді, одан арғы күні кетіріп тастау керек болады. Онда әрине кодпен жасаған қолайсыз, қайта-қайта код теріп тұрған. Онлайн конструктор немесе CMS жүйесімен жасау керек. Содан кейін сайтта жобамен қанша қолданушы болады? Мысалы, бірнеше администратор бола ма? Біреу товар салып отырушы, біреу пост салып отырушы, біреу маркетолог деген секілді. Онда әрине міндетті түрде CMS керек. Кодты барлығы бірдей программист болмайды, өйткені басқару қолайсыз болады код теріп жасаған жағдайда. Онлайн конструктор болса, ода тек бір ғана пользователь болады көп жағдайда. Бір ғана қолданушы, яғни админ. Сондықтан CMS жүйесін қарастыру керек. Трафик саны жобамен қанша болады? Яғни көп адам кіреді ма, мыңдап, миллиондап адам кіреді ма, әлде айына 1-2 адам кіріп қойып қарап тұрады ма?
мысалы айына 1-2 ақ адам кіреді немесе анда сонда кіріп тұратын сайт болса, онлайн конструктормен жасай салуға болады. Ал егер мыңдап кіретін болса, кодпен онда CMSпен жасау керек дегендей. Қазір заман талабына сай конструкторлардың саны жетерліктей, 1000-нан да асып кетеді. Оны адамдар былай бағалайды: тегін түрі бар, арзаны бар, орташасы, қымбаты, танымалысы, танымал емесі, одан кейін оңайы, орташасы, күрделісі, әдемі немесе нашарлау түрі. Бітпейтін сұрақтар шатаса бастайды. Қайсысын таңдарын білмейді адамдар көп жағдайда. Біріншіден мынаны ескеру керек: мінсіз конструктор ешқашанда болмайды. Әр платформада қайсысы болсын, онлайн конструктор болсын, кодтер болсын, жалпы конструкторлардың арасында немесе CMSтердің арасында әрқайсысының өзінің артықшылықтары мен кемшіліктері болады міндетті түрде. Қалай таңдау керек десеңіздер, сіздің қажеттілігіңізді жаңа қойылған сұрақтар, яғни қамтитынына соны көз жеткізу керек. Оны қайдан білуге болады десеңіздер, сізге ұнайтын немесе сіз жасағыңыз келіп тұрған сайттардың міндетті түрде дәл сондай сізге ұнап тұрғандай сайт болады. Соларды онлайн анализатор арқылы тексеріп көру керек. Мысалы bultwitch.com сондай онлайн анализатор мен анализ сайты деп Google-ға іздесеңіздер шығады, немесе мына сілтеме бойынша ашсаңыздар болады. Міндетті түрде сайтта анализ жасап көруге болады. Немен жасалған, қандай технологиялар қолданылған, барлығын көрсетеді. Қазіргі онлайн сервистер сайтты тексеріп беретін. Енді әрқайсысының артықшылықтары мен кемшіліктеріне тоқтала кететін болсақ, онлайн конструктормен сайт жасауда оның мынадай артықшылықтары бар. Сайтты қашанда өте тез жасайсыз, яғни көп уақыт алып жатпайды. Кірдіңіз, тіркелдіңіз, жасай салдыңыз. Хостинг сатып алып қажет емес. Хостинг деген не десеңіздер, хостинг деген яғни сайттың сақталатын орны, сервер. Сайтыңыз белгілі бір көлемде орын алады ғой, мегабайт. Соны сақтайтын орын, орталық, сервер. Үшіншіден, ешқандай арнайы білім қажет емес. Барлығы көп жағдайда оңай. Арнайы білім дегенде енді компьютер басу білсеңіз болды. Интернетке кіріп біліп отырған адам әрине оны жасай алады. Төртіншіден, дайын шаблондар мен дизайндардың кең таңдауы бар. Яғни ішінде шаблондар, дизайндар дайындап сіз үшін жасап қойған. Біреуін таңдайсыз да, сізге тек мәтіні мен суреттерін өзгерте қою қалады. Бесіншіден, контенттерді ауыстыру, сайтты өзгертіп жіберу оңай. Яғни көп уақытыңызды алмайды. Кетіріп тастадыңыз, басқа дизайн таңдай салдыңыз, қайтадан мәтіндерді енгізе қойдыңыз дегендей. Алтыншыдан, бұзудан, взломнан қорғаныс бар әрине. Бұндай үлкен сервистар, көптеген клиенттар бар, бұлар қауіпсіздік жағын міндетті түрде қамтамасыз етеді. Сонымен қатар кемшіліктеріне тоқталатын болсақ, ол басты кемшіліктердің бірі бір сервиске ылғи да тәуелді болу. Яғни тилдамен жасап қойдыңыз, оны Wix-қа, Duda-ға, басқасына көшіру керек болса, немесе тағы басқа сервиске ауысу керек болса, мұндай мүмкіндік көп жағдайда болмайды. Ай сайын немесе жыл сайын әр қызметке төлем төлеп отыру хостинг сатып алудан да қымбатқа шығуы. Иә, шынымен де солай. Мысалы 3000 теңгеден болады, 4000 теңгеден болады, немесе кейде 1000 теңге болады айына. Тіпті айына 1000 теңге болғанның өзінде бір жылда 12 мыңға шығады. Ал хостингтің құны әрі кетсе бір 6000 теңге болады. 6000-ға хостинг сатып аласыз, яғни болды, одан басқа ештеңеге төлемейсіз. Ал мұнда әр ай сайын, яғни бұлардың хостингке емес, бұлардың қызметіне төлейсіз. Кеңейту үшін сервистер қосымша ақы сұрайды. Мысалы, кейбіреулер әр сервис әртүрлі, кейбіреулер әрбір страница үшін сұрайды қосқан. Әңгіме онлайн конструктор жөнінде жүріп жатыр. Әр сервистер әртүрлі, кейбір сервистер әрбір страница үшін сұрайды, яғни бір парақша қосқан үшін. Кейбіреулер сайттың көлеміне, кейбіреулер орынға байланысты, контенттерге байланысты қосымша ақылар сұрауы мүмкін. Сізге керексіз жарнама көрсетіп тұру мүмкін. Мысалы, сайт тилдамен жасалған, немесе сайт Wix-пен жасалған, тағы басқа. Жарнаманы алып тастау үшін тағы да мынадай тариф таңдасаңыз жарнаманы алып тастаймыз деген секілді, тағы да олар қосымша ақыға шығуы мүмкін. Одан кейін басқа сервиске, платформаға көшу қиын немесе мүлдем жоқ. Кейбіреулерінде бар әрине, көшіп кете қоятын, импортировать из Wix, тағы басқа деп тұрады. Кейбіреулерінде мүлдем жоқ. Сол сервисте қаласыз. Яғни қиынға соғады, немесе бір-бірлеп экраннан қарап көшіріп отыру керек. Сайтты флешқа көшіріп алып кетуге немесе тасымалдауға келмейді. Әрине, ол үшін папка мен файлдарға доступ жоқ. Жаңағыдай хостинг болмағасын, хостинг олардың қолында болады, сіздің қолыңызда емес.
Сондықтан сайтыңызды сақтап қойғыңыз келсе, флешкеге көшіріп алып, қашанда басқа сервиске ауыстыра салуға ондайға да мүмкіндік жоқ. Содан кейін күрделі операцияларды орындайтын немесе масштабтауға келетін порталдар, үлкендеу бір сайттар жасауға келмейді. Бұлар жеке қолдануға немесе шағын сайттар үшін арналған көп жағдайда. Көптеген қолданушылар болатын, логин, пароль теретін, тіркелу, кіру деген модульдарын жасайтын мүмкіндіктер көп жағдайда болмайды. Осындай мінекей артықшылықтары мен кемшіліктері бар онлайн конструктордың. Одан кейін контент менеджмент систем, яғни CMS-қа келетін болсақ, оның да өз артықшылықтары мен кемшіліктері бар. Артықшылықтарына тоқталатын болсақ, сайтты белгілі жағдайда тез жасайсыз. Белгілі жағдай деген қалай? Яғни сіз қандай CMS-ті қолданып жатсыз, соған байланысты тез жасайсыз. Хостингтен басқа ешқандай сервиске тәуелді болмайсыз. Мұнда айына төле, жылына төле деген жоқ. Яғни хостингке төлейсіз. Әрине ақылы CMS-тер болмаса, кейбір CMS-тер болады, ақылы CMS-ті ақшаға сатып аласыз, одан кейін хостинг сатып аласыз. Сатып алған CMS-ті қалай болса солай пайдалануыңызға болады. Неше сайт жасайсыз, неше парақша қосасыз, өзіңіз білесіз. Немесе тегін CMS-тер көп. Мысалы WordPress, Joomla, Drupal деген секілді. CMS-ті жүктеп алдыңыз, хостингке орнаттыңыз, 6000 теңге сатып алған хостингке. Содан кейін не жасағыңыз келеді, соны жасаңыз. Интернет-магазин ба, әлде визитка ма? Сайтты функция мен парақшаларын шексіз кеңейте беруге болады. Яғни шынымен де дамытуға, порталға айналдыруға болады. Бір беттіктен бастап, одан кейін портал, ұнамай қалды, блогқа айналдырыңыз, ұнамай қалды, кетіріп басқасын жасай салдыңыз. Яғни шектеу болмайды ол жағынан. Сайтты өз қолыңызбен басқару, контенттер қосып отыру, тауар салу, мәтіндерді өзгерту, тағы басқаларын жасау көп қиынға соқпайды. Ол жөнінде кеңейтілген функциялар бар. Яғни мүмкіндіктері әлдеқайда көп болады онлайн конструкторға қарағанда. Одан кейін басты артықшылықтың бірі басқаларында жоқ. Бұл кастомизация жасауға болады. Кастомизация деген қалай? Яғни сізге ішінде жоқ функцияны программист шақыртып, қолдан жасаттырып алуға болады. Немесе өзіңіз программист болсаңыз, ұнамай тұрған функцияларын алып тастап, сізге ұнайтын функцияларды қолдан жасап қосуға болады. Онлайн конструктор мен кодпен жасаудың ортасындағы CMS-тің басты артықшылығы кодпен де және конструктормен де жасауға келеді. Яғни екеуі де бар ішінде. Және сізге ұнамайтын жерлерін қолыңызбен алып тастап, сізге ұнайтындарын қосуға болады. CRM система, төлем жүйесі, Google формы, тағы да басқа жүйелермен байланыстыруға болады. Тіпті IP телефониямен де, тағы басқасымен де. Тек қана CMS-ке байланысты, немесе программистік біліміңізге байланысты. Немесе қосымша модульдар сатып алып орната салуға болады. Яғни сіздің сайтыңыз, сіз қалағандай функцияларды қосып алып, дамытып аласыз. Түсінбей жатқан кезде видеонұсқаулықтар интернеттен қашанда тез табылады, оңай табасыз. Тез болмаса да оңай табасыз әлдеқайда. Өйткені CMS жүйеңіз танымалы, сізбен қатар, дәл мысалы сіз WordPress қолданып жатсыз, дәл сізбен қоса WordPress-ті әлемде миллиондаған адам қолданып жатыр. Сол себептен оның шешімі көп жағдайда әмбебап болады. Мысалы сізге бір форманы алып тастау керек ішінде, сізге ұнамай тұрған бір жерін кетіріп тастау керек, немесе бір стильді өзгерту керек, немесе меню қосу керек. Соны интернеттен іздей саласыз, міндетті түрде жүздеген жауабы шығады. Толық өзгертіп жіберуге, контенттер қосуға көп уақыт кетпейді әрине. Яғни ішінде дайын функциялары бар, барлығын кәдімгі сіз Word документте немесе Excel-де түзегендей түзей бересіз. Флешкаға, компьютерге көшіріп алып кетуге әрине келеді тасымалдауға. Өйткені өзіңіз сатып алған хостингте өзіңіздің қолыңызда тұр. Бір хостинг ұнамады жұмысы, жай істейді, тағы басқа көшіріп алдыңыз, алып кеттіңіз, басқа хостингке салдыңыз. Немесе бір хостинг істемей қалды делік, сайтыңыз жоғалып кетпейді, флешкаде қалады. Одан кейін әрине CMS жүйесінде де онлайн конструктор секілді бұзудан қорғанысы бар. Өйткені 10 жылдай дамытып келе жатыр, олар өздерінің қауіпсіздік жағын қамтамасыз етеді міндетті түрде. Сонымен қатар CMS жүйесінің кемшіліктері де бар. Сайт жасаудан тәжірибесі жоқтар, мысалы әсіресе сайт деген нәрсені бірінші рет жасап жатқан адамдар, оның нұсқаулығын оқымаса, жүктеп хостингке орнату, басында бастап кетудің өзі көп уақыт алуы мүмкін. Дайын шаблондар көп, бірақ дизайн үнемі сіз қалағандай шыға бермеуі мүмкін. Кей жерлерін шынымен де қолдан жасауға тура келеді. Бұл CMS жүйесі онлайн конструкторға қарағанда әлдеқайда кәсіби бағытта сайт жасауға арналған. Сол себептен кейбір шаблондар болғанмен дизайн сіздің ойыңыздай шықпауы мүмкін. Кейбір жерлерін қолмен түзету керек, ручной яғни.
ілімін білмесеңіз немесе дұрыс жасамасаңыз, бір жерін бүлдіріп тастасаңыз немесе қате жасасаңыз, қисық жасасаңыз, сайтыңыз жай ашылуы мүмкін. Бірақ профессионалдар CMS-тің өзімен сайтты код тергеннен кем емес, немесе одан артық кей жағдайда өте тез ашылатын қылып оптимизация жасап алады, яғни түзеттіріп алады барлығын. Әрине ілімін білген адам. Төртіншіден, настройка баптаулары күрделі болуы мүмкін. Иә, шынымен де қанша есе көп мүмкіндік болғандықтан сонша есе көп настройка болады. Солардың барлығын меңгеру, өзгерту, яғни настройкасын жасап шығу жаңадан бастап жатқан адамға міндетті түрде күрделі болады, шатасады. Және бесінші кемшіліктің бірі барлық CMS-те кездесетін хостингтен көп орын алады. Мысалы, код теріп жасаған сайтыңыз 1 мегабайт алатын болса, CMS-пен жасаған сайтыңыз 15 мегабайт алуы мүмкін. Яғни 10 есе көп болуы мүмкін. Мінекей осындай кемшіліктер бар. Бірақ өздеріңіз көріп тұрғандай, 10 артықшылыққа бола мына 5 кемшілікті жеңуге болады. Яғни курстарын оқып алу арқылы арнайы. Және мындай ой келуі заңды, онда онлайн конструкторда CMS-пен де оларды қоя тұрып, кодпен нөлден қолдан жасау. Бұның да өзінің артықшылықтары мен кемшіліктері бар. Артықшылықтарына келетін болсақ, дұрыс жасаған жағдайда, артық кодтар болмаған жағдайда сайт өте тез жұмыс жасайды. Одан кейін хостингтен әрине аз орын алады. CMS-тен қарағанда 10 есе аз орын алады. Онлайн конструкторда орын алу жөнінде біліп қажет емес, өйткені хостинг сіздің емес, олардың қолында болады. Ал мында код теріп жасағанда хостинг өзіңізде болады, және оның ішінен өте азғантай орын алады. Бір парақшаның өзі мысалы 1 мегабайтқа жетпеуі мүмкін. Одан кейін сайтты флешқа көшіріп алып кетуге болады, әрине тасымалдауға, барлығы өз қолыңызда тұрғандықтан. Арнайы деректер мен фреймворктарды білсеңіз, яғни қосымша программа тілдерін, тағы басқаларын сайт жасау процесін тездетуге болады. Одан кейін шектеу тек программистік біліміңізге байланысты, бір беттіктен бастап портал немесе одан кейін жоғары деңгейдегі үлкен сайттар, мысалы OLX, Facebook деген сияқтылар, колесо, крыша деген сияқтылар әрине код теріп қолдан жасалған. Тек бір емес, бірнеше программист, бір айда емес, бірнеше уақытта немесе жыл бойы. Және бұның да өз кемшіліктері бар. Код теріп қолдан жасау сайтты. Басты кемшіліктері сайт жасаудың өте ұзақ уақыт алу. Әрине сіз бір дайын жасалып тұрған кодтан көшірмесеңіз, ол ойыңыздағыдай болып шықпаса, қолдан жасауға тура келеді толық. Ол әрине өте ұзақ уақыт алады. Әрбір модульді бөлек жазып отыру керек. Әрбір контенттерін, әрбір парақшаларын бөлек жазып отыру бұл ұзақ уақыт алады. Екіншіден, жасап шыққан соң арасында міндетті түрде қателік болады. Яғни біз робот емес, адам баласы міндетті түрде 80% жағдайда болады қателіктер, арасында түзетіп барлығын тауып жолға қойғанша біраз уақыт кетеді. Және сайтты өзгерту, контенттер салып отыру, жаңағы онлайн конструктор немесе CMS-тағыдай, ол да уақыт алады. Яғни анда аштыңыз, логин пароль теріп, кірдіңіз, сала салдыңыз. Мында олай істеуге келмейді. Логин пароль теріп ашатын, яғни админ панелінде оны да код теріп қолдан жасау керек. Мұнда барлығы таза қолдан жасалатын болғасын, әлдеқайда уақыт алады. Тауып отыру, әсіресе біреуге тапсырсаңыз сайтты, ол одан да екі есе көп уақыт кетуі мүмкін. Өйткені сіздің қай жерге жасағаныңызды, қай жерде салғаныңызды тапқанша біраз уақыт алады. Төртіншіден, взлом бұзудан қорғаныс болмайды. Яғни бұзудан. Сайтыңызды өте тәжірибелі программистер оңай бұзып тастай алады. Яғни контенттерді ұрлап алу, ашып тастау, пароліңізді біліп алу, сайтты істетпей тастау, олар үшін аса қиын шаруа емес. Өйткені сіз қорғаныс жүйесін оны да бөлек жасау керек. Оны жасамасаңыз, сайтыңыз әлдеқайда уязвимый болады. Уязвимый деген яғни нәзік болады. Бұзуға тез көнетін болады сайт. Бұзудан қорғау үшін қосымша антивирустық компаниялармен келісімшартқа тұру керек. Қорғаныс жүйесін бөлек жасау керек, немесе қорғаныспен айналысатын компаниялармен келісімшартқа тұру керек. Және соңғы кемшілігі, арнайы программистік біліміңіз болмаса, әрине бір беттік сайттың өзін жасай алмайсыз, немесе өте қиынға соғады бір беттіктің өзін жасау. Ал программа тілінен 0 болсаңыз, онда мүлдем әрине ешқандай сайт жасай алмайсыз. Енді қорытынды жалпы индекске келетін болсақ, бізде мінекей онлайн конструкторда 6 артықшылық, 7 кемшілік болды. Ал CMS жүйесінде 10 артықшылық, 5 кемшілік болды. Код теруде, қолдан жасауда 5 артықшылық пен 5 кемшілік. Яғни бұл жерде барлығы біліміңізге байланысты деген сөз, тепе-тең. Программа тілін жақсы білетіндерге әрине мына 5 артықшылықтың өзі біраз көмектеседі.
Ал программа тілін нашар білетіндерге керісінше ана 5 кемшілігі кодтерді қолдан жасаудағы өте үлкен кедергі болады. Ал CMS жүйесінде өздеріңіз көріп тұрғандай, мына біраз артықшылықтар бар. Және әлемде көп жағдайда CMS-пен жасайды көптеген компаниялар барлығы. Онлайн конструктормен емес, яғни кодпен емес, көп жағдайда CMS-пен жасалады. Бұған дәлел міне. Трендте, яғни сайттардың немен жасалғаны жөнінде статистикалардан қарауға болады. Мысалы, бұл Twitch-тен қарасақ, көп жағдайда CMS-тер тұр. Мінекей, бірінші орында WordPress, екінші орында Drupal, Joomla, тағы басқалар. Bittrex тұр, мінекей. Онлайн конструктор сирек пайдаланылады, оған қарағанда CMS жүйелер өте көбірек пайдаланылады. Екінші, тағы да iTrack.ru-ды сайтынан қарасақ, бұнда да статистика мінекей тағы да солар көрсетіп тұр. WordPress, Joomla, OpenCart, Drupal, Wix онлайн конструктор еді, бірақ бұлардың кейбір сервистер болады, онлайн конструктор және CMS жүйесінде сатады. Сондай болса керек Wix. Сол себептен осынан шығып тұр. Және тіпті Google-ға іздей салсаңыздар, топ CMS деп. Мінекей бұнда да солай WordPress, Bittrex, бұл жалпы әлемдік статистика бойынша WordPress-тің үлесі 44,74 сайттары WordPress-пен жасалған, мінекей 13,33% Bittrex-пен жасалған, тағы да сол сияқты Joomla, OpenCart, Drupal барлығын көрсетіп тұр. Яғни бұдан шығаратын қорытынды CMS-пен көп жасалады сайттар. Және де практикалық жүзінде тексере кетейік. Міне жаңа мен көрсеткен bulltwitch.com сервисін ашып қойдым. Мысалы, бірнеше сайт ашып қойдым. Назарбаев университеті немен жасалғанын көрейік. Сілтемесін көшіріп аламыз мінекей. Сосын мұнда саламыз сервиске. Поиск батырмасын басамыз. Одан кейін міне ішіне қолданылған технологиялар, виджеттер, Яндекс аналитика қойылған. Міне басталды WordPress-тің плагині. Бізге керегі контент менеджмент систем. Мінекей, контент менеджмент систем, яғни 100% бұл WordPress-пен құрастырылған бұл сайт. Келесі сайт. Әл-Фараби атындағы университет. Бұл сайтты да көрейік. Жоғарыға мінекей сілтемесін саламыз. Іздейміз. Мінекей бұл сайтты WordPress-пен құрастырылған. Өздеріңіз көріп тұрғандай. 5.3 версиясы қолданылып тұр. Және бірінші телеарна Евразия. Бұл да өздеріңіз көріп тұрғандай WordPress-пен құрастырылған. 4.9, 5.4 версиялар қолданылды. Және хостинг сататын Hoster.kz сайтын тексеріп көрейік. Бұлар мінекей 1С Bittrex, яғни Bittrex-пен жасалған бұлардың сайты. Одан кейін мемлекеттік куәландыру орталығы. Өздеріңіз білесіздер, бұл жақтан ECP алып жүрсіздер. Осы сайттың немен жасалғанын тексеріп көрейік. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл сайт бірден екі CMS жүйесін қолданып отыр. Joomla және WordPress екеуінде қолданып отыр. Мінекей, ECP алып жүрген сайт. Және мемлекеттік портал барлығымыз білеміз, EGOV, яғни сонның сайты, халыққа қызмет көрсету орталығы. Осы сайттың немен жасалғанын көрейік. Бұл сайт Drupal-мен жасалған мінекей. Өздеріңіз көріп тұрғандай Drupal. Және Электрстила интернет-магазині. Яғни Қазақстанда танымалы бытовой электротехника сататын магазин. Мінекей бұл сайтта Bittrex-пен құрастырылған. 1С Bittrex-пен жасалған. Және бәріңізге танымалы бәрі бар.kz. Осындай портал, жаңалықтар, блог, тағы да басқаларын шығарып отыратын портал Қазақстандағы ең көп кірілетін сайттардың бірі. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл да WordPress-пен жасалған. Және сайтыңыз немен жасалса да маңызды емес, ең бастысы мыналар болу керек. Сайтыңыз әрине тез жұмыс жасау керек және тез ашылу керек. Клиентке де сізге де ыңғайлы әрі барлығы түсінікті болу керек. Одан кейін адаптация жағынан проблем болмау керек, яғни телефоннан, планшеттен, компьютерден болсын барлық жерден оңай әрі тез ашылу керек.
басқару немесе өзгерту оңай болу керек. Яғни сіздің сайтыңыздың бір нәрсені өзгертудің өзі бір апта немесе бір күн уақытыңызды алатын болса, ол сізге пайда емес, зиянын да қатар тигізетін болады. Және әрине көп шығын шығармау керек. Мысалы, программист жалдап код теріп қолдан жасап отырсыз, немесе қымбат хостингке қойдыңыз, немесе онлайн конструктор алдыңыз делік қымбат тарифпен. Өзіңіз 500 мың табасыз, 450 мың сайтыңызға кетіп жатыр. Бұл дұрыс емес әрине. Қауіпсіз болу керек. Қауіпсіз дегенде сізге ең керекті кезде, ең маңызды сәттерде ашылмай қалып, жаңағыдай істемей қалып, немесе көп адам кіргенде сөніп қалып, тарта алмай қалып деген сияқты көп адамды көтере алмай, істемей қалып жатпау керек. Және әрине заңға сай болу керек. Ішінде қажеттілердің барлығы қамтылған болу керек. Договор публичная оферта, жаңағыдай желіге, басқаларға, адамдарға зиян келтірмейтін дегендей. Мысалы, данныйын ұрлап алмайтындай, немесе ашып беріп тастамайтындай, біреулер сен деректерін енгізді, телефон нөмірін, есімін сіздің сайтыңызға, оны басқа үшінші тұлғаға таратып жібермейтін дегендей. Назарларыңызға рахмет. Сіздерге ақпараттың пайдалы болғанына сенімдімін. Егер бізден осы онлайн конструктор, CMS, кодпен жазу, тағы да басқаларын үйренгілеріңіз келсе, көбірек ақпарат алғыларыңыз келсе, әрине www.kazitler.kz сайтына кіре жүріңіздер. Инстаграмда казайтиларға жазылыңыздар, және біздің YouTube каналымызға жазылып, лайк қойып, комментарий жаза жүріңіздер. Ал жеке сұрақтарыңыз тағы да басқалары бар болса, қосымша сұрақтарыңыз қалса, тағы басқа кеңес алуларыңыз келсе, төмендегі WhatsApp нөмірі бойынша сұрақтарыңызды жазсаңыздар болады. Сіздердің алдарыңызда болған мен Бек Әлімбекұлы. Келесі сабақтарда жүздескенше сау саламатты болыңыздар.